Қазақстанды зерттеген алғашқы европалық 1847 жылы ұлы дала жеріне аяқ басқан британиялық саяхатшы әрі зерттеуші Томас Аткинсонның бастан кешкендері ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған бейнебаянға арқау болды. Бұл түсірілімді қараша айының ортасынан бастап BBC World телеарнасы көрсете бастайды. Бейнебаянды алғашқылардың бірі болып Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы да көріп қайтты. This true story is brought to life by two British explorers, Thomas and Lucy Atkinson. Бұл Томас Аткинсон мен оның жұбайы Люси. Том 19-шы ғасырда Орталық Азияға саяхат жасаған алғашқы еуропалық зерттеушілердің бірі. Оның ерекше еңбектері сол уақыттағы көшпенді халықтың тұрмыс-тіршілігін бейнелеген. Ерлі-зайыптылар сапар шеккен жерлердің бірі Қапал. Ол қазіргі Алматы облысы Жоңғар Алатауының маңайында орналасқан. Дәл осы жерде саяхат басталғаннан кейін 2 ай өткен соң Аткинсондар ұлды болады. Баласының есімін Қапал ауылындағы бұлақтың құрметіне Алатау тамшы бұлақ деп қояды. Бейнебаянда тарихи көріністер Қазақстанның бүгінімен байланыстырылады. Британиялықтар елордамыз туралы ұлттық салт-дәстүрлеріміз жайлы баяндайды. My dreams come true, and tomorrow is the creation of now. Where people treasure ancestral virtues and embrace a magnificent future. Shows obviously the multifaceted. Біз қазақ халқы мен ұлан байтақ даланың әр алуандығын көрсеткіміз келді. Бейнебаянның мақсаты Қазақстанның 25 жылда жеткен жетістіктерін әлемге паш ету. Қазақ елінің бірнеше ғасырлық тарихы мен бай мәдени мұрасы бар. Біздің ойымыз серпінді дамып келе жатқан мемлекет екендігін насихаттау. Бейнебаянның түсірілімі Астана мен Алматы қалаларында, сондай-ақ британиялық зерттеуші Томас Аткинсон саяхаттаған Алматы облыстарында жүргізілген. Көрсетілімге Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшісі Ержан Қазыханов пен Экспо 2017 халықаралық көрмесінің комиссары Рапиль Жошыбаев қатысты. Айтпақшы, BBC де халықаралық көрмеге қызығушылық танытып отыр. Қазір осы шараны ақпараттандыру мәселелері төңірегінде басқа да медиа компаниялармен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Біз қазір BBC мен әріптестік келісімді әзірлеуге кірістік. Олар көрме кезінде өтетін барлық халықаралық шараны және туристік мүмкіндіктерімізді паш еткісі келеді. Экспо тұсаукесерін Парижде өткізген кезде Нью-Йорк Таймс-та көрмеге шақырылғанын білеміз. Сол себепті CNN мен Евроньюс-те көрмені ақпараттандырады деп сенеміз. Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығы мен мәңгілік ел идеясын насихаттауға арналған бейнебаян ғаламдық BBC телеарнасында Travel Show және World Business Report бағдарламалары аясында эфирге шығатын болады. Фильмнің көрсетілімі Еуроодақ, Таяу Шығыс, Орталық Азия және Азиаттық Тынық Мұхит аймағы елдерінің миллиондаған көрермендерін қамтымақ. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін.